Сөз қадірін білмеген өз қадірін білмейді. Сөздердің мәні, мағынасы, астары, шығу төркіні оңғар құралдың сөз киесі хабарында. Сөз киесі хабарында. Сөздің психологиялық астары бола ма? Ассалаумағалейкум құрметті радио тыңдаушылар. Сөздің психологиялық астары бола ма? Қалай ойлайсыздар? Бұған дейінгі тіл білімін зерттеушілер тілді тек қарым-қатынас құралы ретінде қарастырып келді. Шындығында солай ғана ма? Жақсы сөз жарым ырыс, тіл немесе сөз тас жарады, тас жармаса бас жарады, іріген ауыздан шіріген сөз шығады. Тіл тию, сұқ тию, тағы басқа сияқты сөздердің мәні неде? Мұның бәрі ғылыми тұрғыдан талқыланып түсіндірілмесе де, халық арасында осындай ұстанымдар берік орын алғаны рас. Оң ниетпен айтылған жақсы сөз ақжарма тілек, айтылған адамына нұр боп жауып, берілген ақ баталар қабыл болады деп есептелінеді ел арасында. Кейде біз әр сөздің психологиялық астары болатынын біле бермейді екенбіз. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің профессоры, филология ғылымдарының докторы Дандай Ысқақұлының дәл осы бағытта өзінің айтар ойы, дәйекті тұжырымдары бар екен. Сонымен сөз киесі хабарының қонағымен сұхбатқа назар аударыңыздар. Дандай аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Шалқа радиосында осы біраздан бері сөз киесі деген хабар жүргізіп келе жатырмыз. Бұл енді сөз киесі деген хабардың мақсаты жалпы қазір сөз танудан қалып бара жатырмыз ғой. Сөздің мәнін, астарын, мағынасын, сөздің киесі бар екендігінде кейде ұқпай аузымызға келген сөзді қалай болса солай пайдаланатын жағдайларға жетіп жатырмыз. Сондықтан да осы сөз киесі хабар арқылы біз өзіміздің кәдімгі күнделікті кейде қолданып жүрген сөздерімізді халыққа жете түсіндірейік. Оның астарында не бар, шығу төркіні қандай, қайдан келген, оны қандай мақсатта пайдалану керек деген сияқты осы сөздің мәнін, мағынасын, астарын, төркінін түсіндіріп беруге тырысып келе жатқан жағдайымыз бар. Енді осы хабарда мынау сіз енді бір жағы әдебиетші ғалымсыз, тіл туралы, сөз туралы көптеген еңбектеріңіз бар, абайды көп зерттеп жүрген жағдайларыңыз бар дегендей. Жалпы сөз киесі дегенді сіз қалай түсінесіз? Әңгімені осыдан бастасақ. Сөздің киесі бар дегенді қазақтың аузынан көп естеміз. Атамыз қазақ, сол енді әр нәрсені байқап сөйлеу керек. Байқап сөйлемесе сөз тас жарады, тас жармаса бас жарады деген сияқты. Аңдамай сөйлеген ауырмай өледі деген сияқты осындай ата-бабаларымыз айтып кеткен сөздері бар. Бірақ біз әр түрлі жағдайларда, түрлі кезеңдерде осы сөздің мәніне, адамның өміріне тікелей қатысы бар екендігіне онша мән бере бермейтін тұғымыз. Осы жерде кішкене бір лирикалық шегініс жасап айта кететін нәрсе, тіл білімі деген ғылым бар. Тіл білімі ғылымы бізде осы уақытқа дейін тілді тек қана қарым-қатынас құралы ретінде зерттеп келді. Ал енді тілдің басқа да қырлары көп. Ол жағын біз осы уақытқа дейін біле бермейміз. Мысалы, тілдің әлеуметтік сипаты бар, тілдің биологиялық, физиологиялық, психологиялық сипаттары бар. Тіпті физикалық сипаттары да бар екен. Соңғы кездерде тіпті тілдің мәселелерін шешуге, зерттеуге математика ғылымы қатысып, тіпті кванттық физика, кванттық теория бойынша да осы тіл білімін зерттеліп жатқан жағдайы бар. Оған сіздің бір мысалдарыңыз бар ма, дәйектеріңіз бар ма? Тілдің тек қана қарым-қатынас құралы емес, ол бір ғана қыры. Тілдің көп қырлылығы, бұның құпиясы тереңде жатқандығы да болса керек. Қазір біздің тілдің адам өміріндегі атқаратын рөлі жөнінде жаңа қырлары, жаңа сырлары терең ашылып жатыр. Мысалы, өмірдің оңғыл-шоңғылы көп қой. Біз әдетте адамды тек сыртқы формасын көреміз де, адам дегеніміз ішкі жан дүниесін білмейді екенбіз осы уақытқа дейін. Тілдің осындай психологиялық қырлар бар. Әдетте мына өмірде көрінетін нәрселерді біз бәрін бірдей көре бермейміз. Мысалы, айсбергтің 3/1 көреді екенбізді, 2/2 судың астында көрінбей жатады екен ғой. Сол сияқты мына тілдің де біз осы уақытқа дейін біле бермейтін қырлары көп екен. Міне соның бір қыры тілдің психологиялық, физиологиялық, әлеуметтік жақтары. Енді сөздің киесі осы уақытқа дейін біз онша көп зерттей берген жоқпыз. Сонда қазіргі кезде ең басты мәселе сөзді сөйлей білу керек болып тұрған. Тіл мәдениеті деп келдік осы уақытқа дейін. Ол тіл мәдениеті деген тек қана сауат сөйлеу жағынан келіп келді. Ал енді қазіргі кездегі ғылымның соңғы жетістіктеріне сүйене отырып сөйлейтін болсақ, тілді байқап сөйлеу, тілді орнымен сөйлеу, мәдениетімен сөйлеу. Тіпті кейбір нәрселерді айтатын нәрселер де бар, айтпайтын нәрселер де бар. Айтпайтын нәрселерді айтпаса тағы болмайды, соны айта білу.
міне сонда сөйлей білу дегеннің өзінің қыр-сырлары көп. Мысалы қазақ айтады, жақсы сөз жарым ырыс дейді, ниеті жаман дейді. Ондай сөздерді айтпаған дұрыс екен. Мысалы дамыған елдерді қарасақ, солардың дамығандығы тек қана экономикасымен ғана емес, олардың сөйлеу мәдениетінен көрінеді екен бірінші. Сонда адамдардың ішкі жан дүниесі дамымай, тіл мәдениеті, руханияты дамымай, ол ұлт дами алмайды екен. Мысалы қазақтарда да сондай болған бұрын. Қазақтар сөйлеу мәдениетінің шыңына жеткен. Кез келген ойды, жақсы ой болсын, жаман ой болсын, соны жеткізе білген. Мысалы қазақтар қазаны тікелей дүңк өткізіп, өліп қалды деп айта салмаған еш уақытта. Тұспалдап, өйткені ана жаман сөздің әсері психологиялық жағынан адамға ауыр тиеді. Соны білген қазақ тұспалдап, жайлап отырып, бірден дайындап алды мен психология, содан кейін барып жеткізіп айтқан. Жаман сөзді айтпауға тырысқан. Ал енді осы бізде бұрын бар дәстүр еді. Кейін кездерде біз тек бетке айтамыз, шындықты айтамыз деген сияқты нәрселермен былш еткізіп айта салатын нелер болды. Заман өзгерген сайын және заманның түрлі қиыншылықтары көбейген сайын осы жаман сөздер көбейіп кетті. Ал енді дамыған елдерде, мысалы Жапонияда, жапондықтар еш уақытта жоқ деп айтпайды екен ғой. Сіз бірдеңе сұрасаңыз, жоқ деп айтпайды. Реті келмей тұр, қарастырып көрейік деген сияқты осындай. Егер жоқ деп айтса, ол сөз біріншіден де айтқан адамның өзіне, екінші кімге айтылып тұр, сол екі жаққа да негатив олардың жүйкесіне әсер етеді екен. Негатив ойлардың барлығы иммунитетке әсер етеді, түрлі келеңсіз жағдайларға душар етеді. Міне осы жағын біз ескере бермейді екенбіз. Сөзіңіз аузыңызда жаңағы жапондарда бар екен деп тұрсыз ғой, мен бұны қытайлардан да байқадым. Бір сапарлас болған кезінде бір қытай азаматы еш уақытта жоқ деген сөз айтқан жоқ. Сұраймыз ғой, мына жаққа баруға бола ма? Өзі орысша жақсы меңгерген, вряд ли ол жаққа баруға болмайды дегенді вряд ли деп айтады. Нет деп айтпайды, тек қана ол жаққа барсақ қиын болады деген сияқты. Вряд ли кез келген нәрсенің барлығына осылай ғана жауап береді. Яғни былайша айтқанда ол жақта сондай мәдениет қалыптасқан болып тұр ғой, шығыс мәдениеті болып тұр ғой. Бұл енді шығыс мәдениетінде сыпайылық, адамдармен қарым-қатынаста үлкенді сыйлаушылық деген сияқты бір енді әлемдік мәдениеттің ең бір жоғарғы көріністері болды. Ал мына батыстық мәдениетте бұлар кішкене басқаша болып келді. Енді қазір батыста түсіне бастады. Бізде мына кешегі кеңестік заманда осы не нәрсені болсын тура айту керек, бетін айту керек. Дұшпанды құртар болар. Дұшпандығы дұрыс емес, байлардың бәрі дұрыс емес, тек кедейлердікі дұрыс, халықтікі дұрыс. Біз соны қалайда соны дәлелдеуіміз керек деп, тіпті ұлы жазушы деп жүрген Максим Горкийдің өзінің айтқаны жауды құртар болар деп. Сонда сенің пікіріңмен, ойыңмен сәйкес келмегендің барлығы дұрыс емес, оларды құрту керек деп отыр ғой. Осындай ойлар, осындай саясат күні бүгінге дейін жүзеге асып келе жатыр. Сонда бұдан шығатын қорытынды не? Сонда әр адамның өзіндік ойы бар. Әр адамның өзіндік көзқарасы бар, дүние танымы бар. Әлемде қазір 8 миллиардқа жақындап қалды ғой, 7,5 миллиардтан асып кетті адам. Қанша миллиард болғанымен де 7,5 миллиард адам болатын болса, 7,5 түрлі адам бар, 7,5 түрлі оның дүние танымы бар, көзқарасы бар, демек сөз бар. Біреуге ұнаған нәрсе екіншіге ұнамауы мүмкін. Әйтпесе екеуі де ұнамауы мүмкін. Әйтпесе екеуі де ұнамауы мүмкін. Сонда әр адамның талғамы, дүние танымында ол өзгерістер бар. Демек, сонда мына қазіргі заманның ең бір мықты қағидасының бірі адамды мойындай білу керек. Әр адам ол Алланың жаратқан пендесі, оның жаңа өскен ортасына байланысты, тегіне байланысты, өмірге деген көзқарасы, дүние танымы өзгеше болуы мүмкін. Осы жерде мынау исламдағы сабырлық деген бар ғой, осы үлкен рөл ойнайтын сияқты. Араб елдеріне барған таныстарымыз айтып жатады. Ол жақта екі көлік бір-біріне соқтығысып қалса да, бір-біріне сабыр айтып, қол алысып кете береді екен дейді. Жаға жыртысып, ұрысып төбелеспейді екен дейді. Сонда бір-біріне қатты сөз айтпайды екен деп сөйтіп таңғалып келген болатын. Яғни былайша айтқанда бұл исламда да өте мақұлдайтын дүние ғой. Сабырлықпен және қатты сөйлемеу, қара энергия болып тұр ғой. Мына ислам тілінде жақсы айтып жатсыз. Қиын кездерде осы ислам тілі көп көмектеседі. Сабырлық кезде, қысылтаяң кездерде еш уақытта сөйлеуге, істеуге болмайды екен. Өйткені ол кезде ми жұмыс істеуін тоқтатады. Ислам дінінің қағидалары мәңгі өлмейтін қағидалар. Психология ғылымы да осы ислам дініндегі адамның өмір сүруіне қажетті қағидалардың дұрыс екендігіне көз жеткізіп отыр. Сонда адам ашуланған кезде, бір қысылтаяң кездерде артық сөз айтып, артық іс-әрекетке бармау керек екен. Ол кезде адамның миы ойлану төменгі деңгейде болады. Тек қана осын құрту керек, кек алу керек деген сияқты тұрады екен. Ашу дұшпан, ақыл дос. Сонда сабырлық, кешірімділік деген сияқты нәрселер осы адамның бойындағы бір асыл қасиеттердің бірі болу керек екен. Мысалы енді ашу неге апарады? Бір ғана нәрсені айтайық. Мағжан Жұмабаевтың Батырбаян деген поэмасы бар ғой. Осы поэма осы әлемдік деңгейде тұрған бір үлкен ұлы шығармалардың бірі деп ойлаймын мен. Мен осы шығарманы тіпті Достоевскийдің Қылмыс пен жаза деген романынан сонан кем қоймас едім. Бұны көтерген проблема. Сонда Батырбаян қалмақтан жаугершілікке түскен қызға сол інісін қызғанып
аяғында інісін өлтіреді ғой. Сонда анандай атақты батыр адам інісін өлтіру деген енді былай қарасаң енді адам кешпейтін нәрсе ғой. Сол барады да інісін қуып, қыз екеуі қашып бара жатқан кезде інісін өлтіріп жібереді. Ашу үстінде. Ашу үстінде. Сон кейін өкінеді, біртіндеп ашу қашып, ақыл орнына келе бастаған кезде өзінің қате істегенін біледі. Ал бірақ енді өзінің туған інісін өлтіру деген енді орын толмас қаза ғой. Адам баласы ондай нәрсеге бармау керек. Сонда ашу үстінде іс-әрекетке бармаудың бір айқын мысалы. Мағжанның ұлылығы сол, інісін өлтірген адам ол шын мәніндегі жер бетінде тіршілік жасап, жер басып жүруге енді бет жоқ қой былай қарасаң. Аяғында сол өзін өлімге айдайды. Өзінің өлімінде халқына қызмет етуге, жалғыз өзі дұшпанға қарсы шауып, 20 шақты дұшпанды өлтіріп, бірге жер жастанып қайтыс болады. Міне сонда ашу дұшпан дейтін осы жерде айқын көрінеді. Бұл мына күнделікті тіршілікте көп кездеседі кәдімгі. Енді осы жерде батыстың да кішкене бізден бір артықшылықтарын айта кеткім келеді. Мысалы көшенің бәрі кептеліс қой қазір. Біз деген қып-қызыл айқай, машиналар соғысып жатады. Ал мына батыста мен Европада болдым, Америкада болдым. Сонда бір байқағаным, кептелістің кезінде адамдар бір-біріне жол беріп тұруға ұмтылады екен. Сонда машинада жол беруге не қылады? Біздегі сияқты өтейін, әйтпесе мен алдым өтіп кетейін. Сонда мынандай бір сөз бар екен шоферлердің арасында. Ақымақтарға, есбастарға жол беру керек дейді. Сонда сөз есіне түседі, ана машина кес-кестеп тұрған кезде, сонда ананы өткізіп жібереді ғой. Өткізіп. Ол ақымақ болмаса, мынау енді дұрыс келе жатыр ғой, соны өткізу керек еді ғой. Кейін мен байқадым, ана нені бір ұлы адам айтқан екен кезінде. Машинаны соғыстырға өтіп кетемін деген, сол кезде жаңағыдай аузынан шыққан сөз екен. Бұл енді кең көлемді мәдениет болып қалыптасқан. Мәдениет болып қалыптасты. Біздегідей көшеде қанша машина кептеліп жатқан. Жол бергісі келмейді бізде. Жол бергісі келмейді. Мен мықтымын деп, сонда қандай сөз? Ақымақтарға, есбастарға жол беру керек. Жол беру керек. Жол беріңдер дейді. Біз енді қай жерде жүрсек те кейде өзіміз өз сөзімізге есеп бермейтін жағдайымыз бар. Қате сөйлеп жатамыз, және сол қате сөйлеген сөзімізді өзіміз сол дұрыстығына күшке салып мойындатуға тырысып жатамыз. Жалпы осының барлығы жалғыз мінезден ғана емес, кейде осы сөздің астарын, мәнін білмегендіктен ба деп те ойлаймын да. Біз сол сөздің қадірін білмей бара жатқан жоқпыз ба? Бұл жерде айтып отырғаның рас. Мінез әртүрлі, әр адамда. Ал енді сол мінезді тәрбие арқылы адам қоғамда жақсы өмір сүре алады. Ал енді сөздің мәселесі. Сөз деген адамның ішкі жан дүниесінің сыртқы көрінісі ғой. Адам не ойлайды? Ал енді ойлау өмірде ол адам қандай ортада жүр, нені оқыды, нені көрді, қандай тәрбие көрді, қандай білім алды, осының барлығы мида ақпарат түрінде сақталынған, солар ой болып қорытылып, реткен кезде сыртқа шығып жатады. Сонда адамның ойында жақсы нәрселер де бар, жаман нәрселер де бар. Табан астынан шешім қабылдайтын кезде бірінші мынау, екінші мынау деп, сонда жақсы ойлар болсын, жаман ойлар болсын, бәрі келіп тұрады. Сонда адамның бойында адам не нәрсені көп оқыса, не нәрсені көп ойланса, көп көрсе, сол ақпараттар тұрады да бірінші кезекке сол шығып тұрады деген. Сондықтан да адамдар көбінесе жақсы нәрсені көп оқып, жақсы адамдармен жақсы сөздер айтса, адамның ойы да, сөзі де сол сөзге негізделген іс болып, жақсы ортада жүреді екен. Ал енді теріс ойлардың жетегінде кетсе, ой да теріс, сөз де теріс, және ісі де теріс болып, аяғында таяқты көп жейді екен. Енді осы жерде теріс ойларды тоқтатудың жолы бар. Осы жерде бір мысал келтіре кетейін. Сонда ақылды адамдар сабырлық деп отырмыз ғой. Сол сабыр сақтап, әр сөзді ойланып айту керек. Сөз тас жарады, тас жармаса бас жарады дейді ғой. Сөз мынау адамның ішінде ойында кәдімгі лықсып, мен айт деп кезектесіп кәдімгі бой бермей тұрады. Сонда адамның мықтылығы ана сөздерге ие болып тұру. Сөз сенің ойыңда тұрған кезде ол сенің меншігің. Ал сыртқа кейде бой бермей шығып кетуі мүмкін. Мықты адам біреудің басын жарған адам емес, өзінің сөзіне ие бола алған адам. Ана ойларына ие бола алған адам. Сыртқа шыққаннан кейін ол сенің 1000 жерден кешірім сұрағаныңмен, ол енді саған минус. Ол саған таяқ қойып тиіп жатуы мүмкін, жақсы болып жатуы мүмкін. Сондықтан да әр адам өзінің сөзін ойланып барып айтқан дұрыс. Содан кейін ашуланып тұрған кезде сөйлемеген дұрыс. Сөйлегеннің өзінде де қысқа сөйлеген. Көп сөйлеген бір сөзден баса бір сөзді білдіріп алуы мүмкін. Артық кетіп қалуы мүмкін. Оның тіл мәдениеті төмен жатуы да мүмкін. Айтпаса ойлау қабілеті төмен болып жатуы мүмкін. Негізінде адамның мықтылығы өзін ұстай білуі, сөзіне ие бола білуі, әр сөйлеген сөзін үлкен жауапкершілікпен айтуы сияқты мәселелерді меңгерген адам ол мықты адам болады. Иә, көп сөз көмір, аз сөз алтын деген. Авторымыздың ұйғарымынша, негізінен әрбір сөзін жауапкершілікпен қолдана білген адам нағыз мықты адам екен. Ал біздің мықты болуымызға не кедергі? Осымен сөз кесі хабарын аяқтаймыз. Хабарға Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің профессоры, филология ғылымдарының докторы Дандай Ысқақұлы қатысты.
хабарды әзірлеп жүргізген Оңғар Құрал, музыкамен көркемдеген Ағзер Қазыбек қызы. Әуе толқында келесі кездескенше сау, сәлемет болыңыздар.